30 жылдан бері ауыз сусыз отырған облысымыздағы Құрылыс ауылының жұрты әкімдеріне наразы. Өйткені көктемде су өткізуді уәдеткен басшы жұмыстарды бастамақ түгілі бір қағазында рәсімдемеген. 600 тұрғыны бар елді мекеннің жалғыз ғана су құдығы бар. Мейрамгүл Салқынбаева толығырақ. Әкімге кіруге бола ма десе, вечно занят. Құрылыс ауылы тұрғындарының әкімге деген өкпесі бұл елді мекендегі су мәселесі 600-ге жуық адамның бас қайғысына айналған. 30 жылдан бері елді мекендегі жалғыз құдықтан су тасып қажыған жұрт 7 литрлік шелектерін толтыру үшін сағаттап кезекте тұруға мәжбүр. Ауылдықтар 9 жыл бұрын сайланған басшы алдаумен келеді деп ашулы. Міне осы 17-ші жыл шықсын деді көктемде кеп отчет жасағанда 8 миллион осы ауылға суға бөлінді деді. Міне жаз бітті. Қайда сол обещаниясы, қайда? Зарядшында сонау 8 шақырым таудан су тартылды. Біз қауыл ішіндегі аға басқан балдай суымызды шалмай, кейде осыған тарығып қаламыз. Ал жергілікті билік өкілдері елді мекендегі кеңес заманынан бері иесіз қалған су қоймасын ауыл тұрғыны өз атына жекешелендіріп алғанын айтады. Бірақ ресми түрде құжаттар әлі рәсімделмеді. Шенеуніктер азаматтан нысанды мемлекетке тапсыру туралы құжаттар кем дегенде 2 айдың ішінде дайын болады дейді. Қазір ол кісі бізге бас сенім хат берді. Құжаттар рәсімделіп жатыр. Ол коммуналдық меншікке өткеннен кейін біз бақылаушы отты есебінен қаражат бөлініп, су құбырларына жөндеу өткіземіз. Атқамінерлер бұйыртса, су күзге қарай тартылатын мәлімдеді, бірақ құрғақ уәдеден шаршаған жұрт бұған аса сенбейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.